Қазспорт телеарнасының веб-сайтында Қайраттың матчын тікелей эфирде көрсетеміз. Ал Ордабасының матчы да дәл солай Хапел из города Бершева. Что касается Ордабасы, то они на четвертом месте. Также 2 часов по столичному времени. И начинается их матч с чешским клубом Млада Болеслав. Со счетом 1-1 сыграли шымкентцы в первом поединке. Если бы не Дмитрий Непогодов, то были бы большие проблемы команды. Здорово играет сейчас гости. И пропускает первый гол. Что творят сейчас гости? Эрич должен был, конечно, попробовать. Өте қиын жағдай болып тұр. Дегенмен футбол 90 минут. Әлде алда көреміз міне. Допты тоқтатпай, әдемі соққы бағыттады, Эришке тиді, Эриштің ұстайтындай жері деп сынауларыңыз мүмкін, дегенмен де қалай рикошет арқылы қақпашқа тиіп болдың көріп отырмыз. Шамко, Дмитрий Шамко, жанкүйерлердің көріп. Маевский теперь начинает атаку нашей команды, Мобиле. Хороший прострел, и момент только что был у Рангела Янги, но опередил. Көрсетті Дорин Ротариу, жылдамдығы өте тамаша. Сүгірионсын қайтадан өзіне беру керек. Әдемі пас қақпаға соққы бақтауға да болатын еді. Дегенмен кішкене созып алған сияқты. Міне Маевскийдің мүмкіндігі ғой. Әдемі пас Янга, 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 Янга. Забить. Кезекті бұрыштама, айбалаңына асырылған пас. Бұл жерде пенальти бар ма? Сонымен иә, пенальти және алғашқы сары қағаз. Міне Грузиядан келген төреші Георгий Груашвили қазір осы ойындағы алғашқы ең қауіпті стандарттық жағдайды қойды. Ол пенальти. Иә, өткен ойында 5-1-дей сары қағазды иеленген команда енді қанша дегенмен барлығы бірдей кәсіби ойыншылар емес. Өткені екінші таймда бұл команда шаршап қалатынын біз білеміз. Сигрионсон сонымен есеп бір де бар. Четко реализовал пенальти, развел по-разному. Курьёса! Еще раз посмотрите. Даже не стал разбегать перед этим ударом Сигур Йонсен. И четко. Без вопросов. Сонмен Роман Муртазаев. Янга допты әдемі баспен қалдырып кетті. Томасов тепші айналайын. Томасов мүмкінді қой. Есеп. Егде бір. Томасов. Жарайсын. Міне. Не үшін шықты, не үшін шықты бұл жігіт. Міне, міне, басысы осы Марин Томасов тағы да Астананың құтқарушысы. Знаешь, Кайрхан, я честно не думал, что мы так сильно будем радоваться голова Ротасанта головы, потому что я думал, что Астана сегодня без проблем переиграет чемпионов Андорры. Но вот так вот блестящим ударом поражает он ворота. Жасағаның бізге жақсы өткені қарымта шабылды. Біраз нәрсені өзгертуге мүмкіндік болады. Рукавинаның алға қарай шауып бара жатқанын көріп отырмыз. Томастың соққысы есеп. Үш те бір. Міне Марин Томаса. Жарайсың. Бүгін Томастың бенефисі. Оған дау жоқ. Есесіне есеп. Үш те бір. Жанкүйерлерге жетпей тұрғаны осы еді ғой. Марин Томаса. Екінші таймда ойынға шықты. Құтты бір жалпы Санта Коломаның үміті бар екенін түсінікті. Е, айттық қой, бұлардың шабуыл жасағаны бізге пайдалы. Андорралық команда шабуыл жасаса, қорғаныста толықтай 100% жатып алмаса, тым болмағанда бір үш ойыншы алда жүретін болса Андор. Шамко. Допты алдың шипке қарай асырып жүрді. Әдемі пас. Сонымен Томасов қазір жалғыз өзі кетіп бара жатыр. Томастың тамаша мүмкіндігі және есеп 4-1. Томасов үш голдың авторы. Хет-трик. Вот так вот выйдя на замену, хорватский легионер оформляет хет-трик. Лучший игрок этого матча Астана ставит точку усилиями Марина Томасова. 4-1. Болельщики ликуют. Да, конечно, были определенные проблемы в сегодняшнем матче, но только одна замена, по сути, изменила результат этого противостояния. И похоже, это все. Поздравляем Астану с выходом в третий раунд квалификации Лиги Европы. Вот момент. Марин Томасов черпачком перекинул мяч через голкипера Санта Коломы. То, что пытался сделать Дорин Ротариу пару минут назад, удалось Марину Томасову. Это день, конечно, хорватского футболиста. Угадал, еще раз отмечу, заменой Роман Григорчук. Но в целом...